Йоу, барлықтарыңа ассалаумағалейкум, достар! Сендермен бірге бол мен, Олжас KZ. Достар, біз бүгінгі видеода қандай видео түсіреді десеңіздер, достар, біз бүгінгі видеода 10 секунд және 1 минут и сосын 5 минутта үй соғып жарысатын боламыз. Бірақ жарысатын болғанда ешкіммен жарыспаймын, бір өзім салып, өзімнің скоростымды қалай 10 секундта қандай үй соғамын, 3 минутта қандай үй соғамын, ойбай, 1 минутта, сосын 5 минутта қандай үй соғатынымызды бүгінгі видеода тексеретін боламыз. Ал ендеше, достар, мен өзімнің видеомды бастамастан бұрын сіздер арнаға тіркеліп, лайк басуды ұмытпаңыздар. Ал ендеше мен өзімнің видеомды бастаймын. Давайте, кеттік, го! Ал мінекей, достар, кеттік. Ал біз үйді салып бастамастан бұрын бірінші, ең алдымен өзімізге керекті заттарды алып алайық. Әзірше бізге осылар ғана керек болады, өйткені бірінші бізде 10 секунд, 10 ақ секунд беріледі бізге. Так, мен қазір мына жерде таймерді алып алайын. Кеттік! Бір, екі, үш, кеттік, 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 кеттік! 10 секунд, 10 секунд! Ойбай, кетті, ема, кетті, уақытымыз қазір бітеді. Ема, мен уже шатасып жатырмын. Е, бітті ма де, бітті ма, не? Е-мое, уақыт бітті. Так, бізде бастамасы жаман емес деп қоямын, ей. Е, 10 секундта осындай соқтым. Мыналар, мына екеуін алып та керек емес екен ғой, е-мое. Так, сразу бүйт, бүйт, фук, фук деп істей салуым керек еді, е-мое. Хотя есік болатын еді, бірақ та біздің үйіміз осындай болып шықты енді. Бастамасы, е-мое, болмай қалды енді мынау. Ал ендеше біз кеттік келесіне. Бізде келесі 1 минуттық үйді соғатын боламыз. Кеттік! Ал, достар, мен қазір бастаймын. Тек бір, екі, үш, кетті! Бізде уақыт кетті, таймер басталды. Все, болды, біз енді өзіміздің 1 минуттық үйімізді соғатын боламыз. Осылайынан екеу, екеу, так, төртеу, міне. Так, былай, былай, былай. Қазір мына жақтың барын келістіріп, бәрін салуымыз керекпіз. Так, мына жерде осылайынан екі есігінен тұрса. Так, ой, ой, міне, шатастым, шатастым. Міне керемет, міне керемет. Так, мына жақта осылайынан терезе болсын бізде. Терезесіз үйді қаяқтан көрдіңдер, е-мое? Так, мынаның барын, е-мое, мына шатастық, ей, бізде уақыт аз, е-мое. Кеттік мынаны былайынан. Хотя 1 минут, 1 минуттың ішінде нормально үй соғып үлгерейік. Е-мое, бізде қанша секунд қалды? 20 секунд қалды ма? Е-мое, так, е, қоя тұр онда. Ема, 20 секунд, е-мое. Мен, е, мен, е, мынау не? Е, бұндай болу керек пе де негізі? Ей, так, қоя тұр, ей. Е, е, сен, а, е, сен анан, е, не болып кетті мынауың? Не, күн соғып кетті ғой бұл. Ема, үлгермейміз, әне. Так, бізде 1 секунд, уақыт бітті. Е-мое, достар, 1 минуттың ішінде дым да сала алмадық қой. Так, бізде мына жерде есік, мынау терезе, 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 терезе тұғын. Е-мое, бізде 1 минуттық үйімізде осындай болды енді, басқа амал жоқ енді. Е-мое, болмады мынау. Е-мое, тек кеттік енді. Е, мынау не болды мынау? Ей, кетті енді, 5 минутқа кеттік енді. 5 минутта нормально үй соғамыз деген ойдамын. Ал ендеше, достар, мен кеттік. Мен таймерді сразу қостым. Мінекей, бізде енді 5 минутта нормально үй соғуға болады деген ойдамын енді. Так, 5 минут деген уже нормальный уақыттардың бірі, 5 минут деген. Так, бізде мына жерде есік болады. Так, тез тез есікті алып, мына жерге қоя салайын, әйтпесе есікті басқа жаққа қойып қоюым да мүмкін мен. Так, енді мына жерде терезе болады бізде осылайынан. О, міне, керемет. Так, енді былайынан. Так, е, мына жерді сындырамыз, мына жерде, а, жоқ, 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 дұрыс, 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 дұрыс. Так, мына жерге қояды екенбіз, мінекей. Мынаны, онда мынаны сындырып тастаймыз, болды. И сосын мына жерге, так, былайынан қойып тастайтын боламыз. Все, болды. Мына жақта енді бір терезе болады бізде. Терезесіз үйді қаяқтан көрдіңдер? Так, мен асығып тұрмын. Қазір тағы 5 минутта нормальный үй соға алмасам, е, болмайды ол, достар. Е, мен 5 минутта нормальный үй соғуым керек. Мынау кәдімгі ұят болып қалады әйтпесем. Так, аха, так, дұрыс келе жатырмын ба өзімен? Е, так, аха, дұрыс. Мынаны былайынан қоямыз. Е, біздің үйіміз негізі кішкентай болып қалған сияқты ше, кішкентай болып қалған сияқты негізінде біздің үйіміз. Так, е, мына жақта таймер, таймерде қанша? Е, 3 минут, 3 ақ минутымыз қалды ғой. Е мое, немене, бәле, мынау уақыт деген кәдімгі кетіп бара жатыр. Ема, мен мына жақта терезені ұмытып кеттім ғой. Е, міне, керемет. Так, осылайынан, осылайынан. Все, болды, нормально терезені қойдық. Так, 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 не істейміз, не істейміз, не істейміз, не істейміз? Е, ойлан, ойланба, ойлан. Так, былайынан, былайынан полын жасап шығайық енді тез, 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 тезден. Ема, қазір бізде деген қанша, Қанша минут қалған, қазір көреміз. Мына жақта бізде, так, 3 минут бар. Нормально, нормально, нормально. 3 минут, почти 2-ақ минутымыз бар ше, негізі айтқанда. Так, ема, мен нормальный үй соға алмайтын сияқтымын. Так, қазір мен төрт бұрышты қорап үйді соғатын боламын. Е, негізінде 7 минут қылуым керек ше, керек еді жалпы айтқанда. Так, жарайды, қоя беріңдер, қоя беріңдер. Так, е, наверное, быт шықты. Так, наверное, быт шықты. Онда мынаны бүйтеміз, мынаны бүйтеміз, аха, мынаны бүйтеміз, мынаны бүйтіп қоя саламыз, и все, болды, нормально. Енді мынаны былайынан крышасын істейміз. Тез, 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 тез. Бізде қанша? Ё, 2 минутымыз қалды, достар, 2-ақ минутымыз қалды. Е, достар, так, біз қазір үлгермейтін сияқтымыз. Ё-моё, достар, мен қазір мына жақта енді потологын тез тезден енді өтірік өтірік соғып жатырмын. Енді потологын, басқа амал жоқ енді бізге, үй соғып үлгеру керек енді нормальный бір. Так, былай мынаны сындырып тастаймыз да, осылайынан потологын өтірік өтірік, өтіріктен өтірік істей бере салайық. Так, үлгеру үшін бізде, так, қанша секунд, қанша минут қалды? Так, бізде әлі нормально, нормально уақыт болады, уақыт болады. 2 минуттан астам уақытымыз бар екен бізде. Так, былайынан қоямыз мынаны. Так, мынаны былайынан. Ема, так, бізге мына жақта түн батып жатыр. Всегда дегенге қоюды ұмытып кетіп. Достар, сіздер құртқанша лайк басуды ұмытпаңыздар, достар. Ё, сіздер үшін мен күнделікті видео шығарып жүрмін, сіздер өздеріңіз де байқап жүрсіздер деген ойдамын, достар. Так, былайынан тез тезден осылайынан істеп шығайық мына крышасын. Негізінде мына үйіміз, негізі, шынымды айтқанда, малский үй болды. Так, болмай қалды мына үйіміз. Негізінде айтқанда, негізінде бір 7 минут уақыт болғанда, мен негізі әдемі үй соғып шығатын едім. Ё-моё, менің ойымда бір зор үй бар еді негізінде, соны соған ба деп едім. Бірақ та бізде уақыт болмағаннан кейін енді оны салып үлгермейміз. 5 минутта, оған примерно бір 7-8 минуттай уақыт кетеді. Сондықтан да, ё-моё, 7 минут қылуым керек еді. Ай, ё-моё, ақымақ басым ай, ақымақ басым ай, Олжас. Так, мына, ё-моё, мына жерлерден қате кетіппін. Так, мына жерлерден қате кеткен екен. Так, былайынан соғамыз. Е, ана крышасында өте ұзақ уақыт алады негізі мынандай крышалар. Так, бізде қанша минут қалды өзі? Ё-моё, қазір мына жерлерді бүйтіп істей салайық, осылайынан істей салайын мына жерді. Так, бізде 1 минут қалды. Ё-моё, топас, мен әлі үлгермей жатырмын, мен әлі де. Так, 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 ой, бұл мына блок алынбай қалды. Молодец, молодец. 1-ақ минутымыз қалды біздің, 1-ақ минутымыз қалды, достар. Так, мына былайынан, ой, топас. Так, мынаны былайынан қоя салайық, осылай, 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 аха. Так, мына жақтан қате кеттік. Ема, болды, достар, мен ұтылдым, мен ұтылдым, нормальный үй соға алмадым. Так, не, біздің 5 минутта соққан үйіміз осындай малский бір үй шықты. Әйтеуір енді бір негізі сіздерге бір әдемі үйді көрсетіп қуантамын деп ойлағам негізінде, бірақ енді уақыт, енді уақыт жетпей қалды, енді осындай жағдай болып қалды. Так, о, міне, молодец, молодец, молодец. Так, мынаның барлығын былай сындырып тастаймыз. Так, мына жақтан, так, бізде 8 секунд қалды. Міне, бітті. Бір, екі, үш, бізде уақыт аяқталды. Кән, міне, аяқталды. Ал, достар, бізде осындай бір малский үй шықты. Кән, мына жерлерін и терезелерін қойып шыға салайын. Енді ұят болады енді, достар, маған енді бір кішкене мүмкіндік беріңдер енді. Так, былайынан, мына жақтан осылайынан істеп шығайық. Енді бір терезелерін қойып шығайын енді. Менде скорость жетпіспей қалды ма или өзім жетіспей қалдым ба? Так, мына жерлерді былайынан қоя салайық енді, басқа амал жоқ. Мына екі терезе болатын болса, ол жаман көрініп қалады, осындай екі терезе болатын болса. Так, былайынан и былайынан қоя салайық. Так, негізінде бір әдемі бір 10 минутта уақыт болған кезде мына үй негізінде потолок үй болып шығушы еді. Так, мінекей, мына, мынаған қараңдар, шаш жоқ болып қалды, қараңыздар. Мынаны былайынан қоя салайық онда. Міне, біздің малский үйіміз шықты осындай енді. Ё-моё. Ал ендеше, достар, сіздерге осы видео ұнаса или сіздерге ұнамады ау деп ойлаймын енді, достар. Егер де осы видео ұнаса, арнаға тіркеліп, лайк басуды ұмытпаңыздар. Сіздермен бірге болған мен, Нуб Олжас. Қош, сау болыңыздар, давайте, келесі видеода кездескенше.